Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі келесі дәрісіміздің тақырыбы металдар құрылысының электрондық теориясы жайында қысқаша түсіндік. Балдар, Менчте кедергінің формуласына көңіл аударайық. Осы формулаға біз анализ жасап, металдың электрлік қасиетін түсіндіруге мүмкіндік алады екенбіз. Бұндағы Yani R деп отқанымыз өткізгіштің меншікті кедергісі, R деп отқанымыз өткізгіштің кедергісі, S деп отқанымыз ол сол өткізгіштің көлденең қимасының ауданы, ал мына кішкентай L деп отқанымыз ол сол өткізгіштің ұзындығы. Енді келесі слайдқа көңіл аударатын болсақ, Металдарда өткізгіштік электрондардың концентрациясы, яғни концентрация деп отқанымыз, ол бір куб метрдегі электрондардың саны. Осы концентрациясы сыртқы жағдайға ешқандай байланысты болмайды. Сондықтан метал өткізгіштің меншікті кедергісі тек қана электрондардың жылулық қозғалысының жылдамдығына және еркін жүру жолының ұзындығына байланысты екен. Өткізгіштің температурасы жоғарылаған сайын электрондардың жылулық қозғалыс жылдамдығы газдағы сияқты артады. Демек, металдың кедергісі көбейеді. Неғұрлым еркін жүру жолы ұзын болса, яғни электрондар решетка түйіндермен неғұрлым сирек соқтығысса, меншік кедергі соғұрлым аз болады. Өткізгіштік электрондары электр өткізгіштікке ғана қатысып қоймай, заттың жылу өткізгіштігіне де ықпалын тигізеді, яғни қатысады екен. Металда электрондар концентрациясы өте зор. Сондықтан олар тоқты және жылуды жақсы өткізеді. Ал диэлектриктерде еркін электрондар шын мәнінде жоқтың қасы. Сондықтан олар тоқты ғана нашар өткізбей қоймай, жылуды да нашар өткізеді. Электрондық теория басқа да түрлі орталардың электрлік және оптикалық қасиеттерін әсіресе сапа жағынан түсіндіре алады. Солай бола тұрса да, классикалық электрондық теория кейбір мәселелерде тәжірибеде дәлелденген фактілерге қайшы келетін қорытындыға келіп соғып жатады екен. Солардың кейбіреуін қарастырайық. Температураның көтерілуіне қарай металл өткізгіштердің кедергісі артатынын жаңа жоғарыда біздер айтып кеттік. Алайда онда келтірген формула қайсыбір қорытпалардың меншікті кедергісі не себепті іс жүзінде температураға байланысты емес екенін, жеткілікті төмен температурада не себепті төтенше өткізгіштік құбылысы байқалатынын түсіндірмейді. Электрондық теория қорытындылары, оларды келтіріп отырған жоқпыз, металдың меншікті кедергісі абсолют температураның квадрат түбіріне пропорционал екенін дәлелдесе, ал тәжірибе меншікті кедергі температураның бірінші дәрежесіне тура пропорционал екенін көрсетеді. Молекулалық физика бойынша бір атомды кристалдардың 1 грамм молекула келетін жылу сыйымдылығы, яғни әрине тұрақты көлемде шамамен 6. Ал бір атомды газдар үшін ол 3. Демек, металл үшін біз 6-ға 3-ті қоса қойсақ 9. Болар еді. Ал тәжірибе жүзінде 6 шығады екен. Демек, жылу қозғалыста электрондар рөлі туралы ұғым дұрыс болмай қалатын сияқты. Бұнда электрондық теорияның қайшылығы дұрыс тұжырымның жасалмауынан, яғни электрондардың қозғалысы газ молекулаларының қозғалысы сияқты Ньютон механикасының заңдарына бағынады деп тұжырымдаудан туып отыр. Ол әрқашанда Ньютон механикасына бағына бермейді екен. Классикалық электрондық теория өткізгіштердің
шалагы өткүзгүчтөрдүн дилектрлик электр өткүзгүчтүгүн бирыңгай көз карас тургусунан түшүндүрө алмай. Ал электрондук газдын жылуу сыйымдылыгы 0'dan kasında ya. Sonuçtan elektronik gazın boluğu metalın jılu sıyımdılığına iş yüzünde hiç bir asit etmeydi. Oğan kvantik mekanika negizdelgen elektrik ötüzgüçtüktün zonalık teoriyası cevap beret. Gazın yani buna suretke konu olarak bolsa bunda bir elektronun trajektoriyasına көрсөтүлгөн. Электронды газ металдын кристалдык торун курайтын иондор арасындагы кеңістікті толтырып жүр. Яғни мен бірақ электронның траекториясы көрсетілді. Былай, былай, мына стрелка байқалсаңыз. Ал мыналар плюс деп отқандар, әрине бұлар иондар, иә? Иондардың арасында бос жерлер мен электронның траекториясы. Суретке қарап отсаңыздар. Зоналық теория бойынша, қазір төменде суреттен көрсетем, барлық денелер тыйым салынған зонаның еніне байланысты шартты түрде өткізгіштер, шала өткізгіштер және диэлектриктер болып бөлінеді. Көңіл аударсаңыздар, шартты түрде айтамыз біздер өткізгіштер, шала өткізгіштер және диэлектриктер болып. Ол ары қарай жылу тоқтамай үздіксіз беріліп тұратын болса, онда бұл шала өткізгіштерімізде, диэлектриктерімізде ұзақ уақыт өздерінің шала және директорге қасиеттерін сақтап тұра алмайды екен. Олар да бір уақытта бұзылады екен. Не? Сондықтан шартты түрде бізде өткізгіштер, шала өткізгіштер және директорлар деп бөледі екенбіз. Егер оның ені, қазір суретті көрсетеміз, энергетикалық деңгейдің ені 0-ге тең болса, онда зат өткізгіш болады. Егер ол 2 электрон вольттен аспайтын болса, онда ол шала өткізгіш болады. Ал егер тыйым салынған зонаның ені 2 электрон вольттен артық болып кететін болса, онда электрикке жатады. Көріп отырсаңыздар, мына 13-ші суретте А жағдайы, мына ен 0-дің қасында, ен жоқ деп айтайық. Мына жерде. Яғни бұл жерде бұл металға тән қасиет, иә? Мына диаграмма металға тән. Ал екінші бір жағдайына көңіл аударатын болсақ, бұл диэлектрикке тән қасиет. Неге? Себебі мына дельтавы, мына жердегі деңгей өте үлкен болып тұр. Тыйым салынған зона өте үлкен болып кетіп тұр, иә? Яғни тоқ өтпейді. Бұл жерде диэлектрикке жатады екінші жағдайда. Үшінші жағдайға көңіл аударатын болсақ, тыйым салынған аймақтың деңгейі бар, бірақ аз, иә? Ендіше бұл біз бұл диаграмма шала өткізгішке жататын диаграмма, иә? Шала өткізгішті көрсететін диаграмма. Металдарда өткізгіштік зонасы валенттік зонаны жауып кетеді. Асуретке қарайтын болсақ. Немесе оған түйсе орналасады. Метал кристалында зонада көршілес энергетикалық деңгейлер арасындағы қашықтық шамамен 10-22-10-23 электрон вольт шамасында болады. Яғни олар іс жүзінде үздіксіз орналасады. Солай бола тұрса да, бөлме температурасында жылулық қозғалыс қатысушы атомның кинетикалық энергиясы, мысалға бөлме температурасында жылулық қозғалысқа қатысушы атомның кинетикалық энергиясы 0,100 4 электрон вольттен аспайды екен. Иә? Бұл кез келген бұл кез келген температурада абсолют нөлді қоса алғанда өткізгіштік зонасында электрондар болады деген сөз, иә? Егер металда электр өрісін тоғыссақ, онда электрондар әлдеқайда жоғары кинетикалық деңгейлерге көше бастайды да, электр тоғы пайда болады екен. Өткізгіштік электрондардың кристалл арқылы қозғалуы рұқсат етілген зоналар шектерінде жататын әр түрлі энергия арасында бола алады. Электр тоғын туғызуға тек валенттік зонаның электрондары
ana katsa. Электриктерде валенттік зона толығымен электрондармен толтырылған. Электриктерде тыйым салынған зона өте үлкен. Оның үшін суреттің бұл жағдайына қойылдасақ жоғарыдағы. Және жақсы электриктерде 20 электрон вольт дәрежесіне дейін жетеді екен. Сондықтан қалыпты жағдайда валенттік зонадағы электрондар еркін электрондарға айналмайды да электрик изолятор болады. Валенттік зонадағы электронға өте жоғары энергия бергенде олар тыйым салынған зонадан өте алады. Мұндайда электрик өткізгішке айналады. Электрикті электрик тесіп өту оның изоляциялық қасиетін әрине жойып кетеді. Бізді қоршаған көптеген қатты денелер шала өткізгіштер. Оған Менделеевтің периодтық жүйесіндегі 4-ші, 5-ші және 6-шы 4-ші, 5-ші, 6-шы группасында кейбір элементтерді қарастырайық. Көптеген тотықтар, металдардың күкіртпен, селенмен, телурмен қосылыстары бір қатар органикалық заттар жатыр. Мына жерде келесі слайдқа көңіл аударсақ, шала өткізгіштердің қалыпты жағдайдағы меншікті кедергісі металдардан көпте электриктерден аз. Шала өткізгіштердің электр өткізгіштігі температураға, жарықтануға, электролизасының әсеріне, қысымға, қоспалардың болуына мықты тәуелді болып келеді екен. Шала өткізгіште тыйым салынған зонаның ені онша үлкен емес. Жоғарыда 13-ші суреттің бір жағдайына көңіл аударсақ, мысалы Германия үшін ол 0,175 электрон вольт. Кремний үшін 1,2 электрон вольт шамасында. Бізде шала өткізгіштердің Германия, Кремнийден жасалатынын білеміз. Химиялық таза шала өткізгіш абсолют нөлдік диэлектрик болып табылады. Валенттік зона электрондармен толық толтырылады, ал өткізгіштік зонасында электрондар болмайды. Температура жоғарылағанда валенттік зонаның электрондары еркін зонаға өте бастайды. Шала өткізгіште металдағы сияқты электрондық өткізгіштік пайда болады. Электр өрісі бар кезде электр тоғы өткізгіштік зонасында электрондарының орын ауыстыруы есебінен туады екен. Шала өткізгіштерде электрондық өткізгіштіктен басқа кемтікті электр өткізгіштік болады. Өткізгіштік зонасына өткен электрон валенттік зонада кемтік деп аталатын бос орын қалдырып кетеді. Электрон қозғалып кетті, электронның орнында бос орын қалды. Оны біз кемтік деп атаймыз. Вакансияны, яғни сол кемтікті көрші электрон толтыруы мүмкін. Ал оның орнында жаңа кемтік пайда болады. Бұл кемтікті кезегімен келесі бір электрон басуы мүмкін. Тағысын тағы солай жалғаса береді. Электр өрісі жоқ кезде электрондар мен кемтіктер тәртіпсіз, хаосты, жылу қозғалыста болады. Бұл кезде электрон кемтік парлар бұзылып қана қоймайды. Сонымен бірге кері процесс, рекомбинация процесі туып, өткізгіштік электрондар кемтіктерді толтырады. Валенттік зонаның жоғарғы энергетикалық деңгейі кемтікпен толған болсын делік. Электр өрісі туған кезде электрон төменгі деңгейден жоғары деңгейге ауысып кемтік толтырады. Бірақ мұның есесіне оның орнында жаңа кемтік пайда болады. Ал оның келесі электрон толтырады, тағы сол сияқты. Сөйтіп электрондар өріске қарсы, ал кемтіктер оған қарама қарсы бағытта қозғалғандай болып шығады. Оның өзі кемтік ток, яғни ИК-ны білдіреді. Кемтіктердің электр өрісінде орын ауыстыру бағытына қарап, оларды оның 10 электр зарядтарын тапшы деп есептеуге болады. 16-шы суретке көңіл аударсақ, мен жаңа айтып отқан электрон бір деңгейден екінші деңгейге өтті. Сөйтті де, одан келесі деңгейге өтті. Өткен сайын ол орнына бос орын қалдырып кетіп тұр. Осы бос орын қалдырса, яғни мына электрон мына жаққа қозғалды, орнында бос электрон қалды. Оны өздігінде келесі электрон келіп көрші электронды толтыруы мүмкін. Енді ол мына жерден, мына деңгейден келесі деңгейге өтті дейді.
тыйым салынган аймактан өтүп кетти электрон. Сүйтү де орнуна дагы да бош орун калдырып, бул бош орунга яны көш электрон келип орнашат экен. Сүйтүп осы процесс жалгаса берет. Көрүнүкүлүк үчүн мисал келтирейин. Мисалы, класста парталардын баардык катарында окуучулар отур делик. Биринчи катардан бир окуучу туруп чыгып кетсе, демек онун орну босады. Яны ошол жерде биздер кемтик деп айтабыз. Окуучунун босап калган орну. Экинчи катарда отурган бир окуучу ошо биринчи катарда сол бош орунга ауысып отурат келип, э? Сонда экинчи катарда дагы бош орун пайда болуп калат. Дагы бир кемтик пайда болот. Ал болсо, ол бош орунга үчүнчү катардагы окуучу келип отуруу мүмкүн, э? Сөйтүп бош орун бир катарга ауысып отурат. Мине таап осылай сала өткөрүштөрдөгү кемтикти атомдордо пайда болуу карапайым түрдө айтканда дал осындай. Сөйтүп сала өткөрүштөрдөгү электр тогу өткөрүштүк зонасындагы өткөрүштүк электрондордон жана валенттик зонада кемтиктерден пайда болот. Сонда жалпы токту биздер эйтим болот. Электрондор кошулган кемтиктер деп айтуубузга болот, э? Жалпы токту. Кемтиктерге караганда электрондор алды кайда шапшан козгалгандыктан электрондук токту кемтик токко тең деп карауга болмойт. Химиялык таза шала өткүчтөрдүн өткүчтөрү электрондук кемтиктик өткүчтүк менчиктүү өткүчтүк деп аталат. Шала өткүчтөрдө электрондордун концентрациясы температурага өтө тәуелдүү болот. Мисалы, бөлмө температурасында 1 куб метр германийде 1019 өткүчтүк электрондор бар экен. Температура одан ары жогорулаган сайын өткүчтүк электрондор саны арта түшөт. Сөйтүп, шала өткүч электр өткүчтүгү жагынан металлга жакындайт.